Ата-анасы қалың ұйқыда жатқанда ажал құшқан. Алматыда 3 жастағы қыз бала көпқабатты үйдің терезесінен құлап кетті. Қайғылы оқиға таңғы уақытта үйдегілер шырт ұйқыда жатқанда болған. Және бұл дәл осы тұрғын үй кешенінде тіркелген екінші қайғылы жағдай екен. Полиция бала өлімі бойынша тергеуді бастады. Тілшіміз Әсем Леспек толығырақ айтсын. Қайғылы жағдай таңғы сағат 6-лар шамасында Ақкент тұрғын үй кешенінде болған. Куәгерлердің айтуынша 3 жастағы бүлдіршін ата-анасы шырт ұйқыда жатқанда көпқабатты тұрғын үйдің 7-ші қабатынан секіріп кеткен. Қатты жарақат алған бала жедел жәрдем жеткенше көз жұмған. Жан дауысы шыққан анасының айқайынан тұрғындарда далаға жүгіріп шыққан. Бірі полицияға, бірі жедел жәрдемге хабарласып, қолдан келгенше көмек көрсетіпті. Мен де ұйықтап жатқам, күйеуім атып тұрды да дауыстан. Біз 60-шы домда тұрамыз. Келді. Біз келдім осы жерге, сөйтіп мамасы жылап отыр екен, баланың бетін жауып қойған. Біз бәрін шырт ойындық қойын, сол кезде дауыстан скорый 7-ақ минутта келді деді. Енді бірақ енді ажал осы болып тұр ғой енді. Тұрғындар соңғы уақытта мұндай қайғылы оқиғалардың жиілегенін айтады. Өткен айда ғана 4 жастағы тағы бір бүлдіршін үйдің 14-ші қабатынан құлап кетіпті. Сондықтан жұрт үлкендер жағы қорғаныш темірін орнатуды құнттаса дейді. Ақкентте осы 1-2 айдың ішінде 2 случай болып отыр. Бірінші случайдан кейін уже жетке қою керек қой негізі. И вообще мына благоустройлерде отырған кісілерге вообще дейді. Кішкентай баламен не советую. Кірмей тұрып, мне кажется, решетка обязательно қою керек. Полицияда іске кіріскен қайғылы жайттың себеп салдарын арнайы тергеу тобы анықтап жатыр. Бұл дерек бойынша Алатау аудандық полиция басқармасымен қылмыстық іс қозғалды. Қайғылы оқиғаның мен-жайы анықталуда. Мұндай оқиғаларды болдырмау үшін ата-аналар баланы қараусыз қалдырмауы, қауіпсіздікке баса мән беруі қажет. Бүгінгі қайғылы жағдайдан шошынып қалған тұрғындардың да кішкентай бала-шағасы бар көршілерінен сұрап отырғаны осы. Әсем Леспек, Қайрат Диабеков, КТК, Алматы.